Ой, тоба, осы жердің бір жерінен көрген сияқты едім. Бақыт бұл жерде де жоқ. Қайда кетіп қалды күн жарықтық. Әлгінде ғана осы жерден көрген сияқты едім. Ай, соны апа, Мырзахан лақтырып жіберді ау. Не дейді? Оның ескі зат көрсе болды, Карповты ұстап кетеді. Карпов дегенің кім тағы да? Карпов. Ана дискіні алысқа лақтыратын спортшы. Мырзахан да сол ескі зат көрсе болды, алысқа лақтырғысы кеп тұрады. Ой-ой. Нағыз құнды дүниелер соның ішіндеді ғой. Аман соба. Аман бірден. Құрай жағдайын жақсы. Сен аға. Көп жаза келді. Мырзахан келді ме екен? Мырзахан жаңағаны жұмысқа кетіп қалды. Қап, тығыз шаруам бар еді. Жұмысына іздейін. Жұмыстан табасың онда. Шай ішіп кетсеші. Күніге ішіп жүрміз ғой апа. Мырзаке, қашан намаз бастайсыз? Әкеңіз бар кезде намаз бастайын деп жүрдіңіз. Жоқ, құдай қаласа мені, әлі мені деп бұйыртса баста жіберем, Алла қаласа. Негіз бәрімізге бұйыртқан ғой. Ей, мұсылмандар, намаз оқыңдар дедіңдер. Құранда 50-ге жуығы аятта айтылған. Енді Мырзекең өзіне бір арнай бір бұйрық күтіп жүрген ғой. Сен неге күлесің, е? Өзіңе қарамасай. Сен қашан оқисың? Оқимыз деп жүрміз, оқимыз. Қашан? Пенсияға шыққанда ма? Құдай қаласа оқимыз да. Құдай сонда сені қазір намаз оқыған қалама өтір деп отырсың ба? Сол Құдай қалап отқаннан кейін пайғамбарды жіберіп, сол Құранды түсіріп отқан жоқ па? Иә. Ой, сен де бір айтасың. Қағазын. Үнемі осындай бір сылтауың табылады сенің. Бір мешітке барып қалайсың. Саған айтатын бір жақсы жаңалығым, бір жаман жаңалығым бар. Ой, сіздікі кино болды ғой. Жақсы жаман деп. Айта беріңіз, қайсысынан болса, тыныштық па? Ай, енді бұл жерде айтатын шаруа емес. Үйге барып, асықпай отырып әңгімелесейік те. Ой, қазір үлгере алмайын деп тұрмын ғой үйге. Өйткені қазір әпкем келе жатыр, соны күтіп алуға. Шығамын негізінде мен. Меркүл келді ме? Ә, Меркүл келе жатыр. Сен былай істе. Әпкеңді үйіңе апара бер. Мен бір қолым дегенде бүгін ертең соғармыз аға. Үйдеміз ғой, келеміз. Жақсы, мақұл. Жақсы, жақсы, жақсы. Сау ба? Үйге сәлем айт. Арман! Бақ, шығыңдар, әпшем келді. Бауырым келді, апа. Мейіргіл келді. О, құлыным ау. Ялай. Ау, келетінді алдын айтып қоймайсың ба, дайындалып отыратын едік. Ой, апа, мен бір сізге бөтенім ба, келем, кетем деп отыратын. Құлыным, қаны. Бөтен болғанда әрине бөтен жүр. Бөтен болмасаң, жей-жей кеп тұрмайсың ба?
Қалайсыз әпке? О, қалайсың? Бақытты ол. Ойпырмай, мұрзыш. Жиі кеп тұрмайсың бар еді. Өзің бақытты төркініне 40 жылда бір жібересің ғой. Соны айтсаңызшы. Маған жиі келмейсің бе дейді? Өзің істемегенді өзгеден талап етпесеңізші. Өзі істемегенді өзгеден талап ету осы таксистердің кәсіби әдеті ғой. Жүріңіз. Арман? Ой, алтыным, жаным, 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 әкеш бер. Қалайсың? Жақсы. Жақсы ма бәрі? Саған әкелгенім ананың ішінде тұр жүр. Мырзахан, сен менің жасыл түйіншегімді көрмедің бе? Білмеймін. Лақтыр берген шығар. Не дейді? Менің затыма тиіспеңдерді бос қанша айтамын сендерге. Мырзахан, үйді сатса қалай болады? Неге? Қалаға жылжисің. Сен өзің қошқын келіп жүреді ғой. Қой ей? Сатпай мен? Қарашаңыр қау қызықсың ба сен? Иә. Сатпағанда не ғой? Анашым, әкемнің тоқалы болған беді? Стафир, сен не шығарып отырсың ей? Оны қайдан шығардың? Болған жоқ қой? Болған жоқ. Қайдан білген дедім? Болған жоқ қой? Білмеймін. Болған жоқ, болған жоқ. Мен әшейін мысал үшін айтып жатырмын, жай мысал үшін. Ай. Сіз бәйбішесіз ғой, ә? Солай, солай шығар. Сен жұмбақтармай айтарыңды айтшы дес. Соны айтайын деп отырмын ғой енді. Мырзаханда мен де сізден тудық. Екеуміз бір анадан тудық. Ешкім тоқалдан туған жоқ. Дұрыс. Сондықтан мына үйде менің де үлесім бар. Бар ма? Бар. Сол үлесімді қалай алсам болады деп ойлап отырмын. Үлесім бар, иә. Қанша үлесің бар соншама? Енді заң бойынша 50%. Бірақ 50% демей-ақ қояйын. 40% бар. Онда көшіп келіңдер осы үйдің бір жағына. Біз саған 50% емес, 60% үлесіңді бөліп берейін. Сөйтіп ана жерден бөлме, сызып қоямын мен. Сөйтіп мына балаларға мына бордан аттамаңдар. Бұл Миркүл мен Жаңабайдың үлесі деп жазып қоямын. Саған жақсы болса сол. Мырзаш, мен қалжыңдап отқан жоқпын, шынымен айтып отырмын. Не қыласыңдар? Ауылда не бар? Болашағы жоқ. Сен қалаға көшесің, мен үлесімді аламын. Не болды? Айтыңызшы, анашым, не болды? Неге уайымдай бересіз? Ағайынды екеуің. Енді дүние бөліп жасайсыңдар ма? Ой. Бұндайдан шетелдің серияларынан көріп едік. Енді өзімізге де келіп қалған ба? Қызыңыз ғой еді. Сен әбден ана сериалдарды көріп бар ғой. Сен де сондай болып кеткенсің. Мырзаш, не? Ой, анашым, уайымдамаңызшы. Мен таласып жатқан жоқпын, таласып онда ештеңе істеп жатқан жоқпын. Осы үйдің перзенті ретінде өзімнің ойымды айтып жатырмын. Анашым, мен сізге қазір бәрін түсіндіріп айтамын. Арман, Мәди, бергіңдерші. Сендер менің анау жасыл түйіншегімді көріндер ме? Түйіншек деген не ол, апа? Енді мынау матаға ораған затты. Ана жерде жатыр еді, жоқ біреу лақтырып жіберді ме? Көрмедік, апа. Іздеп онда маған тауып беріңдер. Қайқын іздейміз? Енді ана жерде мына жерден қараңдар. Бір жерде жатқан шығар. Тауып әкеліңдер маған. Иә, жүрсіз. Бір жаңалығым болып тұр, айтатын. Ой, не жаңалық? Қайсысынан бастарымды білмей тұрмын саған. Жақсысынан ба, жаманынан ба? Ой, құдай жақтасын деді, жақсылық болсын. Жаман айтпай, жақсы жоқ, жаманынан бастаңыз да. Артынан жақсылық болсын. Шай жіберсеңізші. Тыныштық па, айтайын? Тыныштық болғанда, бастасам бастайын. Ой, бірақ жақсылығынан бастамасам түсініксіз болып қалады. Бір жақсылықтан бассаңыз, жақсылық болып кетсін. Деп тыныштық па, не болды? Тыныштық, тыныштық болғанда жақсылығынан бастасам, ана менің кен жолым бар емес пе? Сол келін әкелем дейді.
Кім? Серікбай ма? Иә. Ой! Ойбой, мынау құтты болсын е саған. Рахмет. Мынауыңыз сіздің ашиінеміз бұл өте керемет жаңалық қой есің, қуанатын жағдай ғой. Рахмет иә. Ой, құтты болсын. Алла қаласа келіннің аяғынан дейді. Алла қаласа керегіңіз алтын қылатын келін болсын. Рахмет. Ой, құтты болсын. Жаман не? Бұдан кейін ешқандай жамандық өтпейтін шығар. Айтыңыз. Құтып кетіңіз шал. Көрейік. Сол енді жамансыл. Жасы кенжол келінді әкеле жатыр ғой. Ай, ес аға, сіз де қадырасыз. Адамның зәресін алып. Бұның несі жаман? Жақсылық қой. Енді жаман сол келін алуға жағдай жоқ болып тұр ғой, Мырзахан ау. Ой, сіз де қайдағын айтып тұрсыз. Ендігі жағдай жаман. Жағдайыңыз шүкір. Аллаға шүкір деңіз. Бұдан да жаман кезде той жасадым деген. Иә. Бұдан да қиын кезде екі баланы аяқтандырдыңыз ғой, тұрғыздыңыз аяққа. Ай, енді оған қарағанда қазір халықтың жағдайы жақсы. Екі есе жақсы. Енді екі есе жақсы болса, той жасау 20 есе қиын болып тұр ғой, Мырзахан. Ай, сіз оңай қып жасаңыз. Несі бар? Сырап құмаңыз, шама шарқыңызға жасаңыз. Шығынды азайтыңыз. Оның үстіне көршілер отырмыз, аян қамаспыз. Сіз бар, біз бар, өткіземіз. Дұрыс. Ой, Серікбайдың тойында аянбай қызмет жасаймын мен. Соны түсіндірмін. Сол сенің аянбайтыныңды біліп әдейіге келіп тұрмын ғой саған, Мырзахан. Аянбаймын. Жұмсаңыз, қайда? Көрші ақсы, тәңір ақсы деген көршімен аянып қалмайды. Жұмсаңыз, міне машина тұр. Қайда бару керек? Апарамыз, әкпелеміз. Ой, мен жұмсаңызшы. Кетейін ба қазір? Не істейін? Ай, айналайын. Ой, сіздің той, біздің той ғой. Мен әкем дейсіз, ағайындаймыз көп. Рахмет, айналайын. Мен қуанып тұрмын, Серікбай келін әкеліп дегенге. Рахмет. Рахмет, Мырзахан, айналайын. Сен осы сөзді сен айтпаса кім айтады маған? Иә, кім айтады бізге? Рахмет. Иә. Әкеңнің көзін көрдім ғой мен. Өзім де көрдім ғой көкеме. Көрдім. Ой. Иә. Міне. Асылдың сынығы. Кектінің тұяғысың ғой сен. Қуан, босамаңыз. Қуаныш қой той. Рахмет саған. Ой, көке. Рахмет. Осы сені көмектесет деп. Көмектесем. Кеп тұрмын ғой. Рахмет. Сол енді былай ғой жағдай. Мен енді өзім білесің жұмыс істемеймін. Иә. Әйелімді жұмыс істемейді. Яғни кредит алу керек болып тұр. Осыны ойлап күндіз түні қабырғам қайысады. Естеріңді білмейсің. Соны ойлап келіп енді үйдегі сенің үйіңдегі бақыт келінге атынан бір кредит алсақ, осы тойды гүрілдетіп өткізіп жібереміз ғой деп ойлап келдім де. Рахмет саған қайта. Міне, қуанышты жағдай. Қуана бер енді. Ата, жүріңізші, мен балмұздақ жегім келіп жатыр. Қазір тұра тұрсың. Жүріңізші, ата. Ата, жүріңізші. Мырзахан, енді өзің сенді ме? Ата, жүріңізші. Кеттім мен. Жақсы. Тағы қаяқтан келе қалдың сен? Ту, анашым, біздің мырзаш алтын ғой, ә? Қараңызшы, есіктің алдын таптен ақтай, тап таза қылып жасатыпты. Бірақ бақыттың да талғамы жақсы екен. Мына перделерді паласта ауыстырғансыздар ма? Иә, ауыстырдық. Мынау перделер алтын жіптің перделері. Қандай әдемі. Сүйкімдісің, ай. Жақсы. Мынаны фируза әпкем тікті ма? Мына көрпешелердің бәрі фирузаның қолынан шыққан. Ағып, менің артымнан жасауымды осы кісі істетпедің өз. Ол кезде олар тікпемеді ғой, енді бастады ғой мұны. Әй, Мейіргүл. Сен осы кегелі бер біріне сен жұмбақтап жүрсің. Жұмбақтамай айтарыңды айтшы қане. Қызым сорлап қалды ғой. Не дейді? Қандай қызды айтып отырсың? Менен басқа қызыңыз бар ма еді? Әй, сенің күйеуің, бала шағаң аман ба? Аман. Үйде ме өздері? Әзірге үйде ғой. Бірақ жақында далада қалады ау. Немене? Қуып шықпақсың ба? Ой, бізді қуып шығады. Не дейді? Ана мақсат туылған жылы бесік той жасаймын деп ақша алған едік қой кредитке. Әй, одан әлі құтылған жоқсыңдар ма? 18 жыл өтті ғойдан бері. Ой, құтылдық. Соны жабамыз деп кредитке ақша алдық қой. Одан ипотекаға үй алдық. Ремонт жасаймын деп тағы алдық. Ана жиһаз аламыз деп тағы несие алдық. Жаңабай көлік алды, онда несие алды. Одан ана бизнес жасаймыз дедік. Мақсат грамота алғанда қонақ шақырамыз деп
алғаның есімде. Хәкен бешара соған қатты ренжіп еді. Яқсу, әкемізді тыңдамадық қой бәріміз кезінде. Енді міне жиналып, жиналып. Ақшасы үйірімін 2 миллион болыпты. Не дейді? Енді осы айтты өлемейзек, далада қаламыз бітті болды, қопшыға дейді. Ой, сорлы баламай, сорлы пағын екесіңдер қой енді. Олды бітті енді, құрдық. Ана! Ей, мұна кредит деген адамдардың соры болды қой. Неге ары бері жүрсің сен? Ары бері жүрмесем, қабырғаға соғысып қалам ба деп жүрмін да. Ары бері. Үйді сатқанша жүріп қалайын деп жатсың ба? Бұлай жүрсем, үйді, бұлай жүрсем. Ес ағаның кредитін ойлап, басқа түкетті ойам. Істейін жерде. Бетсек қайтет, ақыры үйді сатайын деп жатырмыз ғой. Осы кредитке ұрынбайық, үйдің ақшасынан есағыңа қарызға бере тұрайық. Қой, сөйтмес дейміз. Сөйтіп, бала шағамыз бен сығандарын тобырына қосылып, қалған өмірімізді ашық аспанасында өткізеге күшті еді екені мала десе. О, мұрзеке, үй сатайын дедіңіз бәне? Ия. Қанша деп әді сенді? Немене, алайын деп бәне? Не, алмаса сұрауға болмай мәне? Алмасаң немен сұрайсын оны? Жоғын, сұрай салдың бәне, қанша деп әді сенді? Сұрасаң үйге барып сұра. Мен немене келіп отырым қабарландыруды. Қабарландыру үлдірмесем, әуіре боп, үлмеяқ тұрмайын ба со? Қабарландыру үй аламыз, свежі үй, ыстық үй деп. Сұрай берме әрден кен бір. Мұрзекен. Мұрзекен ашуы? Сон айтты, айдаладағы кеп менің ашуын аған несе? Көрші не сатам деп отыр өзі? Хабарландыру дейді. Артындан әкеген шығап сатамыз. Үйіңіз үйленгенге дейін апарып... Ей, ноқатан астындағы ноқсай ол, басқа қой ол. Үй сатылады дейді. Бағасы 8 миллион 778 мұн. Ой ба, анама! Шынды ма? 9 миллион дейсе маймын одан жай? Сон айтам қой? Арман, сендер үйлерінде не үшін сатайын деп жатсыңдар? Қала көшеміз дейді. Қала? Күшті қо? Көш маң ауылмайды. Мен бұл үйдің сатылмағын тілеп жүрмін. Қайдан, Мұрзаханаға бүкіл жерге еліп тастады ғой үй сатылады деп. Шын ба? Е. Бүкіл жерге ме? Е, ана бұрштан мұна бұршқа дейін, бүкіл дүкен, мектептің ауласына дейін. Сен бәрін қайықта өліп тұрған білесің бе? Білем. Онда менде бір идея бар. Сен маған көмектесесің бе? Е. Айтайын ба? Айт! Ай отырып артыда, екі қолы қалтада, апайсам ұстырыса, ұйықтап қаптым масқар. Мадерің ұтыңдайын. Аха. Жүлі мәне фильм әне кіләмін кілік, әміні бежа, әміні бежа, болдаға бітті. Немене бәне жатта болады осылар өзі? Алло? Е-е. Жо, жұманама сағат 1:40-та басталады. Сен оған алдын ала бар. Жаяу бар, әр қадамыңа сауап жинайсың. Уағыз тыңдайсың өрді. Садақа бер мешітте. Мен де барам сөйірді жолғамыз, жақсы. Аха, жақсы. Кім, Сәбит? Жиенім ғой. Жиен жұма намаз бастап жүрген. Сәл жаңақ, бол, бол, кеттік, кеттік демесең бармайды да, есіне шық кетеді. Дұрыс сенікі, дұрыс. Саған да барған дұрыс негіз? Мен дайын емеспін әліше. Сылтауың бітпейді сенің бар ғой. Анау дейсің, мынау дейсің. Дайын емеспін. Енді аптадан қалмайын бірақшы. Көреміз, бұл. Құдай қаласа. Барам, енді апта барам болды. Бақыт апай, қараңыз. Мынау сіз алатын сума, ал мынау үстемесі. Осыны айларға бөлгенде нанша пайызбен нанша болады. Ал уақытылы төлемесеңіз, сізде пеня жүріп отырады. Сомдық қой мынау? Сонда мен ай сайын осыншама суманы құйып отыруым керек па?
Шарттардың бәрін келісім шарттан көрсеңіз болады. Не ғой, лупа бар ма? Оған лупа да жармайды, микроскоп қажет. Бақыт апай, менің алдыма келген таныс кісілердің бәріне жаман келгенше несе алдыртпауға тырсам. Бірақ көбі тыңдамайды, соңында өздері бармақтарын орбит қылып жүреді. Және де дәмі кетпес ашы орбит. Ата, әкем жарықтық бізге уақытсында кредит алдырмайтын. Кредит амаңдар, күнә деп. Со шариғатта шындыман күнә ма? Я балам, атаң дұрыс айтқан. Шариғатта бұл үлкен күнә. Жақында мен облыстық мешітте жиналысқа бардым. Сондағы мәлімет бойынша, қазіргі өзін өзі қол жұмсап атқандардың барлығы сол кредит алғандар екен. Қазіргі ваннасын асылып қалып атқандар. Қарызға белшесінен бата деген дағын. Құтылудың амалы осы деп соған барады екен балам. Бұл өте үлкен күнә. Мен де бір ыңғайсыз жағдай болып тұр да, көке. Өзі бір жақын сыйласатын ағам бар еді. Өзі бір сондай бір жақсы кісі еді. Сол кісі маған кредит берді, қиылып жүр. Ал енді оған көмектеспейін десем, шариғатты көршіңе көмектеспесең күнә дейді. Ол жақын көршім. Сол кішкене қалай болады деп. Балам, екі күнәнің екеуі қатар кесе соның жеңілін таңда деген. Егер сен көршіңе кредит әперіп жақсылық жасайын десең, сен ол жамандық жасағаның көршіңе. Сондықтан көршіңе кредит әперіп тоқтат. Бір көңіл жегі адам еді ол кісі. Ренжітіп алам ба деп қорқып отырмын да. Енді қанша көңілшек болсын, қанша жақсы көргеніңе кредит әперуге болмайды. Сен жамандыққа жәрдемдесесің. Дінде, исламда жамандыққа жәрдемдеспеңдер деген. Ертең Алла Тағала бұның бәрін реттеп қояды. Көршің өзі келешекте түсінеді, саған рахметін айтатын болады балам. Мақұл көке онда. Жақсы. Рахмет. Түсіндім. Рахмет, рахмет. Алла разы болсын. Рахмет. Жақсылықта кесілсін. Рахмет балам. Сау болыңыз. Рахмет. Алло, Бақыт. Не істедіңдер? Несе алып қоймадың ба? Алма, алма, қажет жоқ. Керек жоқ. Мен имаммен сөйлестім. Иә, үлкен күнә екен, болмайды екен ол. Ой, ес ағаңмен өзім сөйлесіп түсіндіріп айтамын. Керек жоқ, алмай қойшы. Жарайды. Не істеп асындар? Ой, телефонына шаршамайсындар, е? Қабарландырудың бәрін әліп тастадық, е? Білетін жерін, бір жерін қалдырмадық. Интернетке де салып тастадық. Салдың ғой, шұғыла? Иә, салдым. Деп, бір адамын бірақ қабарласпады ғой. Бір өз бандап сұраған жоқ, е? Ешкімге үй керек жоқ, деймін осы. Немде күліп отырсыңдар? Жай есімізге бір нәрсе түсіп кетті. Не түсіп кетті? Иттен қашқанымыз.
Байқаңдар итті. Ассалаумағалайкум. Бай, Мырзахан жүйді күн қой? Есен аға. Көп жаса кенін айналайын. Амансыз ба, апа? Қалайсыз, жағдайыңыз жақсы ма, денсаулығыңыз жақсы ма. Ой, Мергүл айналайын, қалай, жақсы ма? Өзімде көп қалдың. Иә, менің жақсы ма? Иә, жақсы, жақсы, рахмет. Келіп тұру керек төркінге. Дәл Дастарханның үстіне түсіппін ғой. Мырзаханды өзімді жақсы көремін ғой. Дастарханға береке берсін. Ау, мен Аллаһ бар. Ой, мақтап жүресіз ба? Иә. Мақтап жүресіз ба? Жоқ әлде күтіп жүресіз ба? Жаңа Абайдың мұржасынан аң дейтін Жұман қырт құсап па? Жоқ. Апа, осы Мырзаханды өзім мақтап жүремін. Жақсы көретін інім ғой. Аузын ашса жүрегі көрінетін. Атына зат лайықты. Жақсы інім деп. Ой, айналайын. Кімнің баласы дейсің, Мырзахан? Жо, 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 айналайын. Қатты мақтамаңыз, сізге абайлаңыз. Әкем марқұм айтушы еді. Біреуді қатты жамандама. Жақсылығын көрсең, мақтауға сөз таппай қаласың. А біреуді де қатты мақтамау керек екен. Жаманатын көрсең, сынауға сөз таппай қаласың дейді. Әкем айтты. Абайлаңыз. Ай, менікі факт. Айтып тұрғаным. Аға, бұл фактыңыз әптен дәлелденген бе өзі? 100% дәлелденген. Әй, қой. Мырзаханның жақсы адам екендігі елдің алдында 100% дәлелденген. Міне. Мырзаке. Ұзын сөздің қысқасы жақсы дегендей. Кешегі әңгіме келдім. Қандай? Дәл өзіміз, өзіміз. Сендер балалар шай ішіп, тамақ ішіп болсаңдар, сабақтарыңды оқыңдар енді. Апа. Мақұл онда. Сендер асықпай жүрсіңдер. Ай, ішеміз, ішеміз. Мергүл. Жүр, екеуміз әңгімелесе екі жаққа барып. Жалғыз үйіме барсай сенде. Балалар, сендер менің ана жасыл түйіншегімді таппадыңдар ма? Жоқ апа, таппадық. Ой, қайда құрып кетті сол. Не ғой, есаға, бұл енді кредит деген сөз негізі қазақта кредит деген сөзден шыққан екен. Кіріп алатта итің шықпайды ғой. Ой, айналайын Мырзахан жанау. Сол етіңді біздің үйге аман есен кіргізіп берші. Қалғанын өзім көтеріп алдым. Сол етті кіргізбей қойсақ қайда деп жатырмыз да енді. Түсіндім. Көмектескім келмейді де. Жоқ, ондай емес. Кеш айтпайсың мен сол әңгімеңді. Қолдан келмегенде сіз ренжімеңіз аға, мен әдейі істеватқан жоқпын бұны. Сіз түсіме атсыз мені. Жоқ, ренжімеймін, неге ренжимін? Сенен басқа көмектесетін адам бар шығар іздеймін ғой. Саға, сіз мен түсінбейсіз. Сізді қиналып қалмасын деп жатырмын. Қиын болмасын деп жатырмын. Иә, аға. Ай, неге қиналамын? А? Неге қиналамын? Ей, елдің бәрі алып жатқан нәрсені неге қиналамын? Өліп жатқанды қойшы кім алды? Осы кредит алып өліп жатқандар көп қайта. Білесіз бе сіз? Кредит алып өліп жатқандар көп, білмейсіз ғой, олар білдірмейді. Ой, тірі мысал, мынаның інісі қаршыға жүр ғой біздің үйде. Жұрттың бәріне қарсы. Иә, қаршыға да солай ойлаған ғой. Ала салам, жаба салам оңай деп. Енді жүр ана барлық тапқан таянған сол кредитке құйып. Ай, ол бизнеске кредит алған ба? Қайдағы аға? Ана мектептің төбесінен құлатып, түкке жарамай қалған айфон бар емес пе? Соны алған кредитке. Ой, ақымақ. Адам телефонға кредит ала ма? Сол ғой мен айтамай атқаным. Бір айфонның кредитін әлі құтыламай. Әлі төлеп жүр, иә. Пения деген өсіп кеткен. Елдің бәрінен қарыз алып, алып қашып енді ит боп біздің үйде жүр. Енді бір айфонның кредитін құтыламаған адам. Бір тойдың қарызын кредитін қалай құтыласыз деп жатқаным ғой мен сізді ойлап тұрмын. Ой, сылтауыңды айтпай-ақ қойшы маған тығырыққа мен тақап. Тойға келген адам ағайын бекерден бекер келеді дейсің ба? Орыс сияқты бір-бір шоқ гүлін әкеледі дейсің ба? Қойыңдар. Аға, отырмадыңыз ба? Кеттім басқа жақтан. Ренжімеңіз, есаға. Не? Ренжімеңіз енді. Енді тойыңыз енді өз-өзін жабатын жар, бірақ көп болса қаншадан әкеледі қонағыңыз? Әрқайсы 10 мың теңгеден әкелгенде қанша ақша болатын дейсің бе сен? Дұрыс қой, оның мұнай бір тойғанаңыз сіздің 15-ін көп тұрған адам бар, қымбат болып тұрған тойғанаңыз. Ей, адам саны көп қой, бізді шақырған адам саны 600 адам шақырғанбыз. Ой, 600. Ей, әйелімен келеді, 300 аға келеді ғой көп болса. Оның бәрі 10 мыңнан әкелмейді саған.
Әй, есаға ренжіп кетті. А? Әй, ертен барда со кредитін алып бере саш. Бақыт. Аперсен кредит. Ренжітпеш со күсті, апер саш. Жарайды. Саған есен аға ғана емес, апамда ренжіп жүріп келіп. Неге? Түйіншені лақтырып жеріпсің ғой далаға. Ең бар апам? Мен оның түйіншегі өкенін қайдан білейм мен енді. Апамда бірақ бір сондай бір қоғыз оқырларсың екен, неап құмар ет? Ту, Мырзахан, саған қоғыр-соғыр болған мен апама қымбат. Ой-ой-ой. Осы әншейінде көшедегілердің көңіне қарап жүресің, кішкене үйдегілердің де қасқа бағына қарасайш. Жарайт, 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 болды. Құш. Ертен азан мен сені банка барып тұстайым да, со апамның түйін жүгінің кірдейші мен айналысып, тау апарып берем бапты. Құш. Тасадан түрлік атылды сілдерді. Бізді бәрінің бұл жүргісі бір деймін, бір адам жазған бір. Ата. Мырзахан. Өдірші, не дейді? Ата мекен. Меме өлім ло? Оқи далмай тұрсың ғой, ұнан ше? Бұл жүргісін дұрыс тасай балдарды. Ай, бала деген сен ертең бола шағын қой, тәрбиесін тәрбиелі. Мырзахан, апам түйін жүрін тапшып бар. Нең бар сен? Өй, мұнауын болмайды. Өзім болғанды ғой, мен андай почерк бермін, неағыма сен мен балаларды отырғызбасып, не анау? Мұндай ұстаз көрмек, баяғыда біздің апайлар. Мұндай почеркеге ошын сабақ кіргізбейтін бізді. Марқұм Есен ағамыз қандай адам еді? Жақсы адам еді. Бұл кісінің бұл дүниедегі алыс-беріс қарызы бар ма? Жоқ. Ағасы бар қарызы. Қандай қарыз? Мен банк қызметкері, есім Нұрдәулет болады. Ол кісі банктен 3 миллион теңге кредит алған. Ол қарызды кешіп жіберуге болмай ма? Ол қарызды банк кешірмейді. Апа! Апа! Таптым! Қоқыстардың арасында зырға таптым ғой. Ешіктің арасында қақ көшті өткенде. Ой, осы ғой менің көптен бері іздеп жүргенім. Менің затыма тиіспеңдер неше айтамын сендерге, а? Ешіктің керек жоқ, нәрсен іздейсіз сізде ше. Неге керек жоқ? Керек! Бақ, бұйырсын онда. Бәрі, міне, түп-түгел бәрі ішінде. Ой, осы ғой менің іздегенім. Керек емес дейді. Неге керек емес болсын? Қарша. Асау бейесіна. Мырзахан қайда? Әпкемді алмасынды банкке кетті ұш сіздің кредитіңізді әкбөлігі. Ой, о. Кірсеңіз шай ішсеңіз. Ой, шай ішетін заман бар. Мен телефон соғайын. Сүйін жібересіз ба? Алып қойып масқара болмасақ болғаны. Қайда кетті? Алсай енді телефонды. Ай, алсай енді. Алло! Ай, Мырзахан! Кредит атмена! Кредит атмена деймін! Алмаңдар деймін кредитті! Ат, тойма! Ай, тойдың бір мәнісі болар. Алмаңдар, алмаңдар. Болды, бітті, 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 керек жоқ. Ой, мен жақсы болды ғой. Құтылып қалдым ау. Қой, құрысын кеттім. Е, мұны кей. Жүріңіз онда сіз үшті көріңіз. Үшті көрсетейін. Көре беріңіз. Апай, апай. Ау? Апай, мұнда бақта дәу жылан бар. Қой, қандай жылан? Ұшан. Кәдімгі үшін жылан бар ма? Е. Ой, ештен етпейді мен жылан жақсы көрем. Сен айтшын, балақай. Бұл үй қыстың күні жылыту өте қиын. Көп көмір керек. Бола берсін. Бола берсін суық. Біз қайта заттарымызды сақтаймыз қыста.
Бола берсін. Бала қайлар. Тістіміз. Хабарландырудың көзін бәрін құртық қой, бұлар қаяқтан есіп алған, ұзын қақтан есіген шығар. А, нома құлағызым базар жақта тұратын. Қойшыш, көшеліміш. Негізі үй жақсы, үй керемет жақсы салыныпты. Негізі үй жалпы, ұнады. Біз ойланып көрек. Өзің не жұмыс істейсің, балам? Мен зергерлік бұйымдар сатамын. Антиквариат дейді ғой, апа. А, коммерсант екенсің ғой. Ой, апа, коммерсант жоқ қазір. Кәсіпкер десеңізші, бизнесмен. А, бизнесмен. Алып сатар емеспіз, біз тауып сатармыз. Көне ескі заттарды коллекционерді жинайтын байлармен жұмыс жасаймыз. Мысалға мына сіздің қолыңызда тұрған білезігіңіз 200 мың теңге тұрады. Не дейді? Ой, бұл көненің көзі ғой. Бағасы жоқ бұның. Әкем жарықтық бұны маған ұзатыларда камерден деген зергерге соқтырып берген. Мынауыңызды 300 мыңға алар едім берсеңіз. Сатпайым. Көненің көзі ғой бұл. Анашым, сата салайықшы. Не істейсіз оны? Оу, бұл көненің көзі ғой. Саған сыйласам деп жүрдім. Онда тіптен жақсы. О, қонақтар кеп қалған ба? Ассалам алейкум. Саламатсыздар. Мырзахан, келдің ба? Иә, келдім. Қонақтармен бола бер, мен қазір келем. Қалай, үй ұнады ма? Үй жақсы, керемет жақсы салынды, ұнады жалпы. Біз ойланып көретін болдық. Балам, мына сақинаны қанша қаласың? 100-ге аламын. Қой, бұл мыналардан да көне. Мына тасын көрмейсің бе? 150. 400-ге алсаң бердім. Болмаса керек жоқ. Бұл көне. Бұрыннан келеатқан көне көз ғой бұл. Тұра тұрыңыз. 400 болса, 400 болсын апа онда. 400-ге алайын. Бәрекелді. 400-ге берсем ақшасы ба? А? Нақты шешіміңіз ба? Ертең керек болып жүрмесін? Міне, бұлардың бәрін естейін мен. Өзіммен бірге алып кетем ба? Үйді сатқанша осыларды сатып, мына Мейіргүл кредитінен құтылсын. Мұндайды қамазына кеп өткізсең де Мейіргүл кредитінен құтыламаған екен. Қызықсыз апа, иә? Құтылмақ, тұрмақ, артылады. Қойш. Артылады. 400 дегенге, 400 теңге деп тұрсың ба? Енді қанша, 400 доллар емес шығар еді. 400 мың теңге. Иә? Иә. Рас па? Рас. 400 мың теңге. Қайсы 400 мың теңге? Мынау 400 мың теңге. Мынау 400 мың теңге алмақшысы ма? Иә. Ойбай, бұны біз құтыламай жүрген дүние емес, біз апама қанша лақтырды. Сендерге салса бәрін лақтыру керек. Мынау 400 мың болса, онда қазір бірмейді. Міне аяқта. Ана жерде қызыл көзі бар ғой, анашым. Соны да көре салыңызшы. Қызыл көзі бар. 400 болмаса да бір 300 шығып қалады ау. Көріңізші. Мынаны көріңізші. Міне. Тұрсыншы, қой тұрсыншы. Мына. Таза алтын қаншаға бағалайсың? Алтын дейсің. 900. 900. Болды, сатам. Мергүл, бірақ сен ренжімеш. Неге? Сен құдалға барған кезде жалғыз бауыры қой деп сен қайын жүрдің таққан алтын ғой. Осы ма? Е. Ренжімейм, сата бер. Онда бауырым, лайықсай. Қимай жүрген құдалықтан келген алтын ғой. Миллионға алшы, мейлі. Мейлі, таз алтын ғой, көріп тұрсың ғой. Миллионға берем болды. Жоқ, бауырым, 900 теңге. 900-дің теңге емес. Қалай? Алтын деді ғой маған? Жоқ. Алтын деді ғой? Сатысырланған жайсар. Бұны маған сен анау тойдың ортасында билетіп шығарып таққан жоқ па? Мен бұны алтын екен деп сенің атаңа жылқы мың кезі жібердім осы күзде. Қош бол деді. Сияның кетті жүреді осы сендердің бір ғой. Жарайды бауырым, сабыр сақта, мың теңгеге алайын мынаны. Мың теңгеге тағып жүрейін өзім. Жүрі мың теңгеге тақты маған сен қайын жүрдіңе. Е,
үйді сатпайтын болдық па не? Жоқ, сатпайтын болдық. О, жақсы ғой. Сатылмайтын болды құлыным. Мына қара шаңырақ та өз орнында қалды. Сендердің үйіңде өздеріңе бұйырды бала шағаңа. Құдай берді деген міне осы. Қарт қазына деген рас екен ғой. Иә, шүкір апа. Жақсы, анашым. Рахмет сізге. Ой, жаным сол. Үш нәрсе уайымдыма, бәрі жақсы болады. Мынау балаларға құрт, май, жаңағы табанан дегенде. О, рахмет. Балаларға барасың. Жақсы. Давай. Меркүл болсайш, кешігесің ғой. Пойыз күтіп қалмайды. Жақсы, жақсы. Кеп тұрыңыз, үйге. Жақсы, рахмет. Жиі кеп тұрыңыз. Пойыздан қаласың бұл. Ағып асығып кетесің. Ал жақсы. Жақсы, жолдарым болсын, айналайын. Ей, жандарым болсын. Ал, жақсы етіп алдым, айналайын.